Армыстар эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мерлан Алтынбек. Қазір әр кәсіпкер жұмыс орнын сақтап қалу өнім өндіру көлемін төмендетпеу үшін жанталасып жатыр. Әлемдік дағдарыс алқымнан алған тұста Ақтөбе хром қосындылары зауыты қалай жұмыс жасап жатыр. Бүгін облыс әкімі Бердібек Сапарбаев зауыт жұмысшыларымен кездесіп, олардың жағдайларын білді. Өндіріс орнының бүгіні мен тығырықтан шығу жолдары туралы тілшіміз айтып береді. Ақтөбе хром қосындылары зауыты жылдық жоспарды жасай алмай отыр. Себебі тұрақты тапсырыс берушілер кез келген уақытта одан бас тартса, кейде тапсырыс беруін мүлде тоқтатып жатыр. Хром тұзын алатын Ресей мен Украина кәсіпкерлері де үн-түнсіз қалған. Мұндай жағдай зауыт басшылығын алаңдатқанымен олар жұмысшылар алдындағы міндеттен бас тартпақ емес. Қаңтардан бастап өндіріс орнында жалақы 10-15% өсіп, жұмыс орны қысқартылмайтыны белгілі болды. Ал уақытша өз жұмысын тоқтатқан цехтардың еңбеккерлері көгалдандыру, санитарлық тазалық жөндеу жұмыстарына жұмылдырылады. Мұндағы орташа жалақы 96 мың теңгеден асты. Бұл 2014 жылмен салыстырғанда 3,7% төмен. Показатели производства деятельности за 15 год. Былтыр 25 миллиард 46 миллион теңгенің өнімі өндірілді. 93 мың тоннадан астам хром тұзы шығарылды. Өнім өндіру көлемі 2014 жылмен салыстырғанда 9 мың тоннаға азайды. Себебі сұраныс аз. Қазіргі күні жылу, қуат үнемдеу құрылғылары қондырылып, өнім сапасын артыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осы арқылы жақын алыс шетелмен жұмыс жасауға мүмкіндік ашылды. 2015 жылы еңбек қауіпсіздігіне 434 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Бұл жұмысшылардың денсаулығын түзеуге, біліктілігін арттыруға бөлінген қаржы. Жұмысшылардың жалақысы, сыйақысы мен түрлі қаржылық көмектер көлемі сақталатын болды. Қарапайым жұмысшылар көптен көкейде жүрген сұрақтарын қоюға мүмкіндік алды. Зауытқа қатынайтын жалғыз 4-ші бағытты автобустың қозғалыс кестесі жұмысшылардың көңілінен шықпайды. Жолдардың жайы мен көшелерді жарықтандыру мәселесі де оларды мазалайды. По отношению запаха мы это хорошо знаем. Өндіріс ауданындағы қолғаны қабатын жағымсыз иіс жайын білеміз. Қазір эколог мамандар жұмыс істеп жатыр. Тиісті шара қолдануға күш саламыз. Ал жол мен көшелерді жарықтандыру жайына келер болсақ, біз қозғалыс көп жолдарды бірінші кезекте қалпына келтіреміз, жөндейміз. Қазір қалада 500-ден асам көше бар, тек 3-тен бірінде ғана электр жамы жанады. Ақтөбе қаласын дамыту бағдарламасы аясында мәселелер шешіледі. Ал жолаушылар тасымалымен айналысатын нөмірі 4-ші бағыттағы автобус жайы тексеріліп, жұмысы қалпына келтірілетін болды. Кездесу соңында облыстық әкімдік кәсіподақ пен кәсіпорын өндірістегі тұрақтылық жұмысшылардың еңбек құқығын сақтау жөніндегі 3-жақты меморандумға қол қойды. Алтынай Сағындықова, Сергей Калашников, Тәулік. Ақтөбеліктер арасында сұранысқа ие кондитерлік цехтардың өнімдері мен қоғамдық тамақтану орындарындағы тағамдардың сақталу талаптары мен мерзімдері бұзылған. Бұл жөнінде облыстық тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментінің мамандары хабарлады. Дайын азық түліктерді сатып алып, оларға зерттеу жүргізген санитар-эпидемиолог мамандар ішек таяқшаларын өзге де зиянды бактериялар тапты. Әсел Салимова толықтырады. Қаладағы бірнеше қоғамдық тамақтандыру нысандарының тағамдары санитарлық талаптарға сай емес. Бұл туралы облыстық тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментінің мамандары жүргізген сараптау кезінде анықталды. Олар сауда жерлерінен тез бұзылатын азық-түліктер, аспаздық және кондитерлік өнімдерді тұтынушы ретінде сатып алған. Ол үшін мемлекеттен арнайы қаржы бөлінеді. Сақталу тәртібі мен мерзімі бұзылған сапасыз тағамдар ақтөбеліктер арасында танымал қоғамдық тамақтану орындары мен кондитерлік нысандардан табылды. Мейрамханалар мен дәмханалардың дайын тағамдарының құрамында ішек таяқшалары, патогенді стафилококк бар екені белгілі болды. Барлығы 117 сынама сатып алынды. Оның ішінде 20 сынамадан микробиологиялық көрсеткіштер бойынша сәйкессіздік анықталды. Қазіргі таңда анықталған сәйкессіздіктер бойынша анықталған объектілерде жоспардан тыс тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қорытындысы бойынша қосымша айтамыз. Санитар-эпидемиолог мамандар зертханалық зерттеуге сондай-ақ балаларға арналған сыйлық қорапшалары мен алкогольді және алкогольсіз өнімдерден де сынам алған. Сараптама қорытындысы бойынша қазір жоспардан тыс тексеру басталып кетті. Ал ақпан айынан бастап облыстық тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментінің мамандары өңіріміздегі барлық нысандарға жоспарлы тексеру жүргізеді. Әсел Салимова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.
Қалалық белгілі тұрағы жоқ және қылмыстық жазасын өтеген тұлғаларды әлеуметтік бейімдеу орталығының тұрғыны Серікқали Досмағанбетовке тез арада медициналық ем қажет. 50 жастағы ер адамның белінен төменгі жағы іріп жатыр. Орталық қызметкерлердің шақыртуымен науқасты бірнеше рет алып кеткен жедел жәрдем көлігі ақыры шақыртуға құлақ аспай қойды. Бір аптаға жоқ уақыттан бері қалалық белгілі тұрақ жоқ және қылмыстық жазасын өтеген тұлғаларды әлеуметтік бейімде орталығында дерті дендеген жан жатыр. Серікқали Досмағанбетов орталыққа балтағына сүйеніп өзі келген. Ол қаңғыбастарды бейімде орталығының жер төлесіне орналастырылыпты. Хлебадар ауылының 50 жастағы тұрғынның денесінің төменгі бөлігі іріп кеткен. Оның өміріне алаңдаған орталық қызметкерлері бірнеше рет жедел жәрдем шақырған. Жедел жәрдем қызметіне бірнеше рет хабарластық. Келмейміз деді. Шақырғанымызды дәлелдейтін жазбалар да бар қолымызда. Орталыққа келген кезде жуындырып, жарасын тазарттық дегенмен ауруы дендеп барады. Медициналық жедел жәрдем көлігі науқасты бірнеше рет алып кетіп, қайта әкеліп тастаған, соңында тіпті шақыртуға келуден бас тартыпты. Серікқали Досмағанбетовке жанаспа дерматит диагнозы қойылған. Жуық арада тиісті ем көрсетілмесе жағдайы мүшкіл. Қыс мезгілінде бұл орталық ішінде бос орын болмайды. Сыртта ызғырық жел, аяз, боран, ал мұнда жылы жер, жатын орын, ішер ас бар. Оның үстіне еріктілер де орталыққа қолдан келген көмекті көрсетуге әзір. Бұл адамдардың бәрі де семьясынан айырылып кеткен. Қазір тіпті кейбіреудің құжаттары жоқ, кейбіреулерінің документтері жоқ. Соның ретінде, соның бәрін жаңағы реттестіруге, онан кейінгі мынау өзіміздің қала тұрғындарына мен айтқым келетіні, біріншіден осындай адамдарға тамақтан, киімнен көмек берсек екеміз дейміз. Осы уақытқа дейін қыс мезгілінде тұрақты мекен жайы жоқ жандарға ай сайын тек екі рет ыстық тамақ беріліп келген. Енді еріктілердің арқасында көше кезбелері ыстық тамақ, нан, ыстық шаймен бір ай бойы тұрақты қамтылатын болады. Ал орталықты қазір 69 көше кезбелері паналап жатыр. Арасында мүгедектер, зейнеткерлер мен қылмыстық жазасын өтегендер бар. Әсел Салимова, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Хабарым жалғастырамыз. Қала маңындағы ауыл тұрғындарына жеңілдетілген несие алып, аулада шағын тауарлы сүт фермасын мал бордақылы алаңқай немесе жылыжай ашуға мүмкіндік бар. Бұл туралы бүгін қалалық ауыл шаруашылығы бөліміндегілер айтты. Толығырақ Гүлвира Сейтенова. Ауылдағы үйдің ауласында шағын ферма, кішігірім жылыжай және мал бордақылау алаңын жасақтау идеясын ақтөбелік мамандар Шымкенттен көріп келген. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың бастамасымен жұмыс тобы құрылып, олар оңтүстіктегі қаланың тәжірибесімен танысып, мен-жайды біліп қайтты. Жергілікті билік енді ауыл шаруашылығын қаржылық қолдау қоры арқылы қаражат бөліп, қаланың айналасындағы ауыл тұрғындарына аталған мақсатқа шағын несие бермек. Біз қазір бүкіл Бессельский ауылдық округімізде халық арасында үгіт насихат жұмысын жүргіздік. Халық жинап, сход жасап, егер талап қылып, мен осындай шаруашылық өзім ауламда шам деген адамдар болып атса, біз көмекті қолдау көрсетеміз. Жеңілдетілген несиенің шарттары жайлы қалалық жұмыспен қамту орталығынан білуге болады. Қалалық ауыл шаруашылығы бөлімі жақында шаруалардан субсидия алу туралы өтініштер қабылдай бастады. Былтыр мал өсірумен айналысқан, егін егіп, көкөніс жинаған 25 шаруаға жалпы құны 400 миллион теңге субсидия берілген. Рамазан жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жылына 90 миллион жұмыртқа өндірген үшін мемлекеттен 298 миллион теңге субсидия алды. Мысалы, бір шаруашылық екі бас бұқартқы сатып алады асыл тұқымды. Оған біз үкімет тарапынан қарастырылған әр басына 154 мыңнан қазақстандық мал болатын болса 154 мыңнан есептеп қараңыз, сонда 302 басқа 308 теңге алады. Сосын әр мал басына селекциялық асыл тұқымдық жұмыс жүргізген үшін оған қарастырылған қаржылар бар. Әр басына сиырдың басына 18 мыңнан төленеді. Субсидияның арқасында қалада мал басының саны артты, дейді қалалық ауыл шаруашылығы бөлімінің басшысы. Соңғы деректер бойынша қазір Ақтөбеде 11 мың бас ірі қара, 28 мың қой, 2 мыңнан астам жылқы, 131 түйе, 600-ден астам шошқа, 575 мың құс өсіріледі. Гүлвира Сейтенова, Алексей Оразов, Тәулік. Жұмыс беруші адамдарды жұмыстан шығаратыны немесе қысқартатыны жайлы қалалық жұмыспен қамту орталығына бір ай бұрын хабарлау тиіс. Бұған дейін екі ай бұрын ескертетін. Еліміздің халықты жұмыспен қамту туралы заңына енгізілген осы және өзге де өзгерістер туралы бүгін ақтөбелік жұмыс берушілерге кеңінен түсіндірілді.
Халықты жұмыспен қамту туралы заңда өзгерістер көп. Жылдың басында күшіне енген құжаттың толық нұсқасымен жұмыс берушілер ғаламтордан және баспасөз беттерінен танысалады. Қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі бүгін Ақтөбедегі бірқатар кәсіпорын басшыларын жинап, заңның негізгі тұстарын айтып өтті. Мәселен, введен новый подпункт 6.1, в котором говорится о создании специальных рабочих мест для трудоустройства инвалидов. Халықты жұмыспен қамту туралы заңның 9-шы бабының 6-шы тармағына жаңа тармақша қосылды. Кәсіпорындарда енді мүгедектерді жұмысқа орналастыру үшін арнайы жұмыс орындары ашылу керек. Ал 8-ші тармақшасында оқу орындарының түлектеріне жұмыс орнын ұсыну талап етіледі. Халықты жұмыспен қамту туралы заңына сондай-ақ бұрын болмаған тармақ қосылды. Ол жұмыс берушінің құқықтары. Жұмыс берушілерге кадр таңдау мүмкіндігі берілген. Яғни жұмыспен қамту бөлімі бағыттаған жұмыс іздеуші талапқа сай келмесе, оны қызметке алудан бас тартуына болады. Бірқатар сарапшылар жаңартылған заңда қарапайым жұмысшының емес, бірінші кезекте жұмыс берушінің мүддесін қорғауға көбірек мән берілген дейді. Қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің жетекшісі Найля Бүртебаева да бұны аңғарған. Негізі мен де соны байқадым, өткені оны да түсінуге болады, өткені олар біріншіден экономиканы, біздің экономиканы дамытып, еліміздің дамытып отқан сол біздің жұмыс берушілер, кәсіпкерлер ғой. Сондықтан әрине оларға өздерінің кәсіптерін кеңейтуге, ашуға мүмкіндік туғызу керек. Бірақ дегенмен де жұмысшылардың да құқығын қорғау міндетті. Сондықтан ол тұстар бар заңда. Тағы бір өзгеріс, қалалық жұмыспен қамту бөлімінің кейбір міндеттерін жұмыспен қамту орталығы атқаратын болады. Атап айтқанда, жұмыссыз ретінде тіркеуге тұру, тіркеуден шығу, жұмысқа әлеуметтік жұмысқа жолдама алу, жұмыссыз екенін растайтын анықтама алу үшін енді орталыққа жүгінесіз. Гүлвира Сейтенова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Өткен күннің басты жаңалықтары осындай, сау болыңыздар.